Қазақстанның жалпы ішкі өнімі жыл басынан бері 3,9%-ға өсті. Инвестициялық белсенділік және инфляциялық процесстердің баяулауы экономикалық өсімге әсер етуші басты факторлар. Ұлттық экономика министрлігінің ресми мәліметіне сәйкес, 5 айдың ішінде негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі 25,3%-ға өсті. Бұған Шымкент мұнай өңдеу зауытын жаңғырту және теңіз кен орнында болашақта кеңейту жобасын іске асыру негіз болып отыр. Өңдеу өнеркәсібіне инвестиция ағыны 21,5%-ға артты. Сондай-ақ жыл басынан бері сыртқы сауда айналымы айтарлықтай өсім көрсетті. Сыртқы сауда айналымы оң серпінді сақтап отыр. Ол ағымдағы жылғы 1-тоқсанда 24,3%-ке ұлғайды. Экспорт 27%-ке өсті. Бұл ретте шикізаттық емес тауарлар экспортының өсімі 11,2%-ті құрады.